Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Қасым Жомарт Тоқаев үкімет басшысын қабылдады. Асқар Мамин коронавирус індетіне қарсы отандық вакцинаның әзірлену барысы жөнінде айтып берді. 29 қараша күні клиникалық сынақтардың бірінші және екінші кезеңдері аяқталған. Вакцинаның кері әсері анықталғаны жоқ және оның жоғары тиімділігі тіркелген екен. 25 желтоқсаннан бастап клиникалық сынақтардың үшінші кезеңде аталған вакцина 3000 еріктіге егіледі. Сынақтар толығымен 2021 жылы наурыздың соңына қарай аяқталады. Жыл соңына дейін 2 миллион мөлшер көлеміндегі отандық вакцинаның алғашқы партиясы шығарылмақ. Айта кетейік, мемлекет басшысының Ресей президенті Владимир Путинмен жасаған келісіміне сәйкес, осы жылдың 22 желтоқсаннан бастап Қазақстанда ресейлік Спутник V вакцинасын өндіру қолға алынады. 2021 жылдан бастап тұрғындарға ерікті түрде жаппай вакцина егу жоспарланып отыр. Алғашқы кезеңде тұрғындардың ауруды жұқтыру қаупы жоғары тобы, яғни дәрігерлер, педагогтар, күшті құрылымдардың қызметкерлері қамтылады. Қостанайда кезекші топтардағы 4 оқушыдан коронавирус белгілері анықталды. Осыған байланысты нөмірі 23-ші орта мектеп қашықтан оқу форматына көшіріліп карантинге жабылды. Сондай-ақ білім ордасындағы қызметкерлерінің бірінен COVID-19 диагнозы расталды. Науқастар үй жағдайында емделет, қазір оқу ғимаратында тиісті залалсыздандыру шаралары жүргізіліп жатыр. Карантинге жабу туралы шешім шыққан жоқ. Мектеп ұжымына және оқушыларға үйден себепсіз шықпауға міндеттелді. Кезекші топтарда 586 бала болған деп хабарлайды облыстық білім басқармасының баспасөз қызметі. Ақмола облысында коменданттық сағаттың уақыты ұзартылды. Соған сәйкес енді аса қажеттілік болмаса, тұрғындарға кешкі сағат 9-дан кейін үйден шықпауға кеңес беріліп отыр. Бұл туралы өңірдің бас санитар дәрігерінің жаңа қаулысынан белгілі болды. Бұған дейін мұндай шектеу түрі тек Көкшетау мен Степногорск тұрғындарына міндеттелген болатын. Енді қалалардағы барлық сауда саттық нысандары кешкі 8:30-ға дейін жұмыс істеуі қажет. Бұдан өзге өңір орталығына көлікпен кіру іссапар қағазы, анықтама және өзге де құжаттары болған жағдайда ғана рұқсат етіледі. Сондай-ақ келушілердің барлығы stopcorona.kz сайтына алдын ала тіркелуі тиіс. Бұған дейін өңірдің бас санитар дәрігері қорған саласы қызметкерлері мен әскерге баратын жастарға да арналған талаптың барын айтқан болатын. Қазір әскерге шақырту науқаны өтіп жатқаны белгілі, сондықтан шақырту алғандар облыс ортағына ПТР тесті болған жағдайда ғана кіргізіледі. Негізі тест тапсыру міндеттелген талап, сондықтан оны ескерусіз қалдыруға болмайды. Ақтаудағы қоғамдық көліктерге дезинфекция жұмыстары жасалуда. Автобустарды жаппай тазалау шарасы 1 желтоқсаннан басталды. Тазалық жұмыстары алғашқы және соңғы аялдамаларда жасалады. Негізгі мақсат халықтың денсаулығын сақтау, коронавирустың таралуына жол бермеу, дейді автопарк иелері. Әзірше дезинфекция 3-ші бағыттағы автобустарға жүргізілуде. Алдағы аптадан бастап қалған бағытқа қатынайтын қоғамдық көліктерге жүргізіледі. Қауіпті індеттің алдын алу үшін қоғамдық көліктерге және халық көп жүретін барлық жерге вирустан сақтану жолдары көрсетілген парақшалар мен билбордтар ілінуде. Көріп отырғандай, біздің номер 3-ші Ақтау қалалық автобус соңғы аялдамаға келеді. Жолаушылар түсіріледі. Біздің арнайы жабдықталған екі маманымыз кіріп, ішіне мана Жусан Экстрем деген дезинфекциялық затты шашып, ана адамдар көп ұстайтын таяныштарды, тұтқаларды бәрін сүртіп, тазалап, қайтан есік ашылып, қалған жолаушыларға рұқсат етіледі кіруіне. Елімізде өткен тәулікте 819 адамнан коронавирус инфекциясы анықталды. Аймақтар бойынша ахуал Павлодар мен Шығыс Қазақстан облыстарында қиын. Аталған өңірлерде сәйкесінше 106 және 137 адам індеттің ілмегіне ілінді. Қостанай, Ақмола және солтүстік Қазақстан облысында да жағдай мәз емес. Әрқайсысында 90-ға жуық адам вирус жұқтырған. Ел астанасында 88 адамнан коронавирус анықталды. Жалпы ел бойынша қауіпті кеселмен ауырғандар саны 134706-ға жетті.
Ұлыбритания, Мысыр, Біріккен Араб Әмірліктері, Түркия, Грузия және Ресей Федерациясы. Өткен түні елімізге осы мемлекеттерден 14 халықаралық әуе рейсі келді. Алматыға 7, Нұрсұлтанға 6 және Шымкентке 1. Жалпы саны 1592 жолаушының ішінде 271 адамда ПТР-тест анықтамасы болмаған. Олар карантиндік стационарларға жатқызылып, коронавирустық инфекцияға тексерілді. Барлығында талдау нәтижесі терістелінген санитарлық-эпидемиологиялық бақылау комитетінің хабарламасында. Пандемия бірқатар салаға оның ішінде әсіресе шағын және орта бизнеске де өз зардабын тигізді. Көлік, сауда, қызмет көрсету, қоғамдық тамақтану, қонақ үй және жылжымайтын мүлік бизнесі айтарлықтай шығынға ұшырады. Бұл туралы бүгін Сенат отырысында Мәулен Әшімбаев мәлімдеді. Осы орайда Сенат төрағасы пандемиядан кем дегенде 800 мың қазақстандық кәсіпкер зардап шеккенін айтты. Қазіргі таңда шағын және орта кәсіпорындар шамамен 3 300 000 қазақстандықты жұмыспен қамтып отыр. Бұл экономикалық белсенді халықтың 39%. Сондықтан осы саланың әлеуметтік маңызы өте зор. Қазақстанда шағын бизнеске қатысты 100 мыңға жуық тексеру жүргізілмейді. Бұл әкімшілік жүктемен азайтуға мүмкіндік береді. Себебі осы жылдың 1 қаңтарынан бастап, тексерулер жүргізуге 3 жылдық мораторий қолданылады. Бұл туралы парламенттік тыңдауда ұлттық экономика министрі айтты. Руслан Дәленовтің айтуынша, елімізде бизнеске арналған үкімет онлайн платформасы негізінде мемлекет пен бизнестің өзара іс-қимылының жаңа форматы іске қосылды. Өз бизнесін дамыту мәселелері бойынша қызметтердің барлық спектрін енді онлайн режимде пайдалануға мүмкіндік бар. Шымкент республикалық қала мәртебесін алғалы қалаға 1 триллион теңге инвестиция тартылған. 2 жыл бұрын жергілікті өнеркәсіп өнімінің көлемі 319 миллиард теңге болса, қазір 523 миллиард теңгеге жетіп отыр. 1,3 миллионнан астам шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Белсенді кәсіпкерлер үлесі 71%-ден 88%-ке жетті. Қала бюджеті 131 миллиард 200 миллион теңгеден 455 миллиард 400 миллион теңгеге дейін артты. Бұл туралы қала әкімі Мұрат Айтенов халық алдында есеп беру брифингі кезінде айтты. Сонымен қатар шаһар басшысы мегаполис мәртебесіне сай келетін жаңа халықаралық әуежай мен теміржол вокзалының құрылысы туралы да айтып қалды. 19 жылдан бастап инвестор арқылы скат компаниясы өзі үлкен 35 мың шаршы метр бар үлкен әуежай салып жатыр. Биыл бітіретін ек, өкінішке орай, мына пандемия келіп, көп материалдық жабдықтар шетелден келетін болғаннан кейін сәл созылып кетті. Қазір жоба бойынша бұл наурыз мерейтойына белгілеп отырмыз. Қала жоспар бойынша қаланың солтүстік бағытында бізде жаңа заманауи вокзал салу керек. Сөйтіп темір жолды қаладан шығарып, сол Бозарық елді мекен жақтан отыратындай. Коронавирусқа қарсы вакцинаның пайда болуы әлем экономикасы бойынша болжамдарға да жақсы әсер еткен. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы дүниежүзінде ішкі жалпы өнімнің төмендеуін айтты. Оның деңгейі жыл соңында 4,2% болмақ. Бірақ биыл әлем экономикасы індеттен 7 триллион доллар кірісінен айырылуы мүмкін. Бұл шамамен Германия мен Францияның бір жылдығы ішкі жалпы өніміне пара-пар, әсіресе Аргентина мен Батыс Еуропа елдерінің экономикасының қалпына келуі қиынға соғады дейді мамандар. Ал Қытай, Оңтүстік Корея және Скандинавия елдері тез даму жолына түсуі мүмкін. Қалпына келу кезінде көптеген кәсіпорын мен мемлекеттер қарыз мәселесін бастан кешеді. Осыған байланысты шағын бизнесті қолдау маңызды дейді сарапшылар. Жастар арасындағы жұмыссыздыққа көп көңіл бөлуге де шақырды. In any case, we still see no meaningful trade-off. Біз коронавирусты жеңсек қана әлем экономикасын тездетіп қалпына келтіріп, халықты әлеуметтік тұрақсыздықтан сақтай аламыз. Әр елдің үкіметі індеттің кәсіпорындарға кері әсерімен күресті жалғастыра беруі тиіс. Мемлекеттік қолдау вакцина шығарылғаннан кейін де жүргізіле беруі қажет.
Әлемде коронавирус індетіне шалдыққандардың жалпы саны 65 миллионнан асты. Оның 41 миллион 700 мыңы аурудан құлантаза айығып шыққан. Ал дерттен көз жұмғандардың қатары 1,5 миллионға жетті. Бұл Джонс Хопкинс университетінің мәліметі. Науқас саны бойынша бірінші орында ақш тұр, онда 14 миллион адам індеттің ілмегіне іліккен. Кейінгі орындарда Үндістан мен Бразилия. Айта кетейік, инфекция дес бермей тұрған елдерде карантиннің қатаң шаралары енгізілсе де тәулігіне тіркелген науқастар саны әлде азаяр емес. Көршіміз Қырғызстанда коронавирусқа шалдыққан науқастардың саны күн өткен сайын артып барады. Ақпарат көздерінің хабарлауынша елде соңғы бір тәулікте 440 адам індеттің ілмегіне іліккен, тағы 4 адам аурудың құрбаны болды. Жергілікті билік коронавирустың екінші толқынына дайындалып жатыр. Соңғы рет елде карантиннің қатаң шектеу шаралары мен коменданттық сағат наурыз айында жарияланған болатын. Қазір аймақта қосымша медицина орталықтары қайта ашылуда. Жалпы пандемия басталғалы елде 74 мыңнан астам адам инфекция жұқтырған. Оның 1200-ден астамы осы дерттен көз жұмды. Бүгінде ауруханаларда 2600-ден астам науқас ем қабылдап жатыр. Коронавирус індетімен күресте жақсы нәтижеге жеткен Қытайда коронавирусты жұқтыру деректері қайта тіркеліп жүр. Соңғы кезде аурудың жаңа ошақтары ішкі Моңғолия өңірінде анықталды. Осыған байланысты Манчжоули қаласында тұрғындардың жаппай тестілеуі басталды. Тексеруден 200 мыңдай адам өтуі тиіс. Қысқы маусымда індеттің екінші толқынына жол бермесі үшін Денсаулық сақтау министрлігі жергілікті билікке нұсқау берді. Вирусты жұқтыру қаупі бар адамдарды үнемі тестілеп, оқу орындары мен базарларда санитарлық шаралар өткізілуі тапсырылды. Мамандармен және қажетті құрал жабдықпен қамтып, жергілікті билікке төтенше жағдайға дайындалуға көмектесеміз. Індет ошағы анықталғанда шұғыл қимыл қабылдап, қысқа мерзімде жағдайды бақылауға алу керек. Португалия үкіметі халықты коронавирусқа қарсы вакцинациялау туралы ұлттық жоспарын жариялады. Оған сәйкес жұқпалы дертке қарсы егу бірнеше кезеңмен жүзеге асырылмақ. Алдымен келер жылдың қаңтар айынан сәуірге дейін 1 миллион тұрғын егілмек. Бірінші болып жасы 50-ден асқан созылмалы ауру бар азаматтар, дәрігерлер, полицейлер және қарттар үйінде тұрып жатқандар егіледі. Екінші кезеңде жасы 65-тен асқан 2 миллионға жуық тұрғын қамтылады. Ал соңғы үшінші кезеңде халықтың қалған бөлігін егу жоспарланып отыр. Португалияда вирусты жұқтырғандар 300 мыңнан асқан. Жоспар бірнеше принцип бойынша жүзеге асырылады. Біріншіден, вакцина бәрін арналған. Екіншіден, екпе егу ерікті түрде жүргізіледі. Үшіншіден, ол тегін және барлық ғылыми техникалық талаптарды сақтай отырып жасалатын болады. Бразилияның Сан-Паулу штатында да халықты вакцинациялау қаңтар айына жоспарланып отыр. Бұл туралы аймақ губернаторы Жуау Дория мәлімдеді. Оның айтуынша, қазір жергілікті дәрі-дәрмекті бақылаушы орган Қытайдың Синовак компаниясының вакцинасын бекіту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Елге осы екпенің 1 миллион дозасы жеткізілген. Жарнамадан кейін көретіндеріңіз. Өлі деп танылған адам тірі болып шықты. Ресей азаматы арада 14 жыл өткенде Қазақстаннан табылды. Жылуға жарымай отырмыз. Алматы облысы Ескелді ауданының тұрғындары осылай деп арнамызға шағымданды. Украина астанасы Киевте ерекше экоавтомат пайда болды.
Хабарымызды жалғастырамыз. Оңтүстік Корея елінің инвесторлары 30-дан астам қазақстандық жобаны қаржылай қолдауға дайын. Елордада өткен Қазақстан-Корея халықаралық форумының аясында тараптар кездесіп, өзара келіссөздер жүргізуге мүмкіндік алды. 2021 жылдан бастап Қазақстан жобаларына 75 миллион доллар қаржылай қолдау көрсету жоспарлануда. Отандық кәсіпкерлер шетелдік әріптестеріне өзінің бірегей жобаларын таныстырып, шарттар жасасты. Әріптесім Дариға Ташенова тақырыпты жалғастырады. Сатыбалды Абдулов пен Мухан Сейітов Маңғыстау облысында біреге демалыс кешен ашуды жоспарлап жүр. Кәсіпкерлердің жобасын Оңтүстік Корея инвесторлар қолдады. Мыңға жуық адам сиятын лайнері бар, 500-ге жуық вилласы бар. Бұл проект біздің елімізге өте көп туризмді дамытуға, және алдағы уақытта Қазақстанды үлкен-үлкен белестерден көрсетуге бір қоспа проект болады деп есептейміз. Тараптар арасындағы келіссөздерді Қазақстан энд Корея жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізіп жатыр. Оның өкілдері бүкіл ел бойынша бірегей жоба іздеп, Кореяның жаңа технологияларын енгізуге жәрдемдеседі. Корея мемлекетінен бізде жоқ технологияларды алып келіп, осында үлкен заводтарды салу деген мақсаттамыз. Сол себептен осындай форумды Қазақстанда өткізген себебіміз осы болды. Біз Қазақстанда бизнесті дамыту үшін кореялық инвесторларды тартамыз. Көбіне ақылды технологиялармен байланысты жобаларды іріктеп аламыз. Мәселен, ақылды жылыжайлар, жаңа технологиялар қолданылатын косметикалық зауыт ашуды көздеп отырмыз. Келер жылы Кореяда тағы бір халықаралық форум өтеді. Оған дейін Қазақстан энд Корея компаниясы тағы бірқатар инновациялық жобаларды іздеумен айналысады. Сондай-ақ Ресей, Беларусь елдерінің кәсіпкерлерімен бірлесуде жоспарда бар. Дариға Ташенова, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24. Алматы-Өскемен тасжолының шығыс Қазақстан аумағындағы бөлігі ашылды. Құрылыс жұмыстары уақытша тоқтатылып, айналма жолдар жабылды. Әзірге 454 шақырымның 70%-не асфальт төселген, қалған жұмыстар келер жылғы көктемнен бастап жалғасын табады. Осы облыстағы меншікті тілшіміз Болат Көкенайұлының репортажына бірге назар салайық. 40 жылдай күрделі жөндеу көрмеген Алматы-Өскемен тасжолы 2 жылдан бері қайта жаңғыртылып жатыр. Өткен жазда бұл жобаға жүздеген адам жұмысқа тартылды. 6 асфальт шығаратын зауыт, 11 қосалық мердігер компания жұмыс істеді. Жол құрылысы жұмыстарының ішінде 12 көпір, 244 су өткізу құбыры, 46 мал айдау өткелі бар. Жергілікті шаруа қожалықтар болса, жұмысшыларды азық-түлікпен қамтып, нәпақа тапты. Өткен жаздағы жол құрылысы жұмыстарына еліміздегі қауіпті індетке байланысты жарияланған карантиндік шектеулер өз кедергісін тигізбей қойған жоқ. Дегенмен осы қиындықтары қарамастан Алматы-Өскемен тас жолын салуға шығыс Қазақстан облысының өзінде ғана 3000-нан астам адам, 2000-нан астам техника жұмылдырылды. Қазір бұл жұмыстар уақытша тоқтатылды, ол жазғы тұры қайтадан жанданатын болады. Жаз бойы айналма жолдардан әбден мезі болған жергілікті тұрғындар мен көлік жүргізушілері қозғалыс қалпына келгеніне дән риза. 38-40 сағатта түсетінбіз Алматыға, қазір енді 7-8 сағатқа қысқарды деп айтуға болады. Жолымыз жақсарып, жақсы болып қалды бұрынғыдан қарағанда. 30 елдің қатарына кіреміз деп отырмыз ғой, сол секілді соған сай болу керек қой жолымыздың. Тезірек бітірсін дейміз енді осы жолды. Автобан секілді болсын осы Астана мен Екордадай. 100-ден түсірмей отырайық скорсымызды. Бәрінен жол амандығын беріп, әркім жол болып жүрсін. Бұрын енді объезбен жүре алмай, ескі жолмен неше жыл жөнделмеген есім шығып жүреді. Қазір тәуір жақсы, әйбет болып қалды, жол жақсы, барам деген жеріңе қиналмай, шаршамай барасың міне. Ашық қойғал әйбет болды. Бұрын жүрген жолыңды шаршап, өзің ана қай жерге бара жатқаныңды ұмытып қалушың. Қазір жақсы, рақат, жеңіл барасың, жеңіл қайтасың. Осындай болып көркейе берсін жолымыз. Маман тапшылығы, карантиндік шектеу кезіндегі құрылыс материалдарын жеткізу сияқты өзекті мәселелерде жол салушылардың жұмысын бөгеді. Қазір аймақтағы техникалық университет және колледж түлектерін осы жобаға тарту жұмыстары да жүйелі түрде атқарылып жатыр. Үш мердігер болды. Енді осы жылда салынған 270 шақырым асфальт салынды. 280 шақырым основаниясы салынды. Қазіргі күнде айналыс жолдар жоқ, көліктің бәрі жолдың үстімен өтіп жатыр. 70% асфальт салынды осы жылда, енді қалғаны келесі жылы қалды. Осы жолдың аяғы 2022 жылы.
Бұл жолмен Ресей мен Қытай арасындағы жөңкілген жүк тасымалдаушыларды қоспағанның өзінде Шығыс Қазақстан облысының барлық аудан тұрғындары қатынайды. Сондықтан жобаның іске асуы еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуына зор ықпал етпек. Болат Көгінайұлы, Медет Өмірханов, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысынан. Маңғыстау облысындағы Жаңаөзен қаласында белгісіз біреулер банк қызметкерлерін тонап кетті. Оқыс оқиға кеше жергілікті уақытпен сағат кешкі жетілер шамасында болған. Пышақпен қаруланған төрт адам банк бөлімшесінің қасында тұрған инкассаторлық машинаға қарақшылық шабуыл жасады. Қылмыскерлер көлікте болған ақша салынған үш қапшықты және мультитаспаны алып кеткен. Онда 62 миллион 500 мың теңге, 19 мың 600 доллар мен 495 мың ресей рубль болған. Инкассатор жүргізушісі шабуыл жасаған Nexia маркалы көлікке 5 рет оқ атқан мен қарақшылар ізін суытып үлгерген. Бұл оқиған облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі растады. Қазір Жаңаөзен қаласының полицейлері шұғыл іздестіру жұмыстарына кіріскен. Жылуға жарымай отырмыз. Алматы облысы Ескелді ауданының тұрғындары осылай деп арнамызға шағымданды. Мәселенің мән жайын алдағы тілші материалында. Батареи еле теплые, то только верх вот у нее нагревается. Любовь Анисимова үйінің ғана емес өмірдің де салқындығын сезініп отырған жан. Қызынан айырылған кейуана биыл қысқа қамданбақ болып көршілермен бірге 20 мың теңгеден жинапты. Қаржыға жертөледегі жылту жүйесін жөндеткен, бірақ пәтері сол күйі жылымай тұр. Я считаю, что в квартире у нас холодно. Менің ойымша жұмыс сапасыз жасалған, әрі жылу берілерді тексермеген. Жөндеудің нәтижесін көрмей тұрмыз. Егер ақша жетпесе айтпай ма? Жаурап отырғанша төлейтін едік қой. Жөндеу жұмысын жүргізген мекеме өкілдері тұрғындар жобада көрсетілген ақшан толық жинап берген жоқ дейді. Сол себепті тозығы жеткен құбырдың барлығын емес біразын ғана ауыстырыпты. 800 мың теңгеге жоба жасалды. Егер қаржы толық жиналса, барлығын талапқа сай етіп жасап беретін едік. Қазір тағы да құбыр сатып алынып, мәселе шешіліп жатыр. Панфилов көшесіндегі нөмірі 103, 113 және 124 көп қабатты үйлерде суық. Әсіресе Павел Ким сияқты жоғары қабатта тұратындардың жағдайы қиын. Ол үш бөлмесін жылту үшін екі бірде электр құрылғысын қолданады. Соның өзінде оранып отыруға мәжбүр. Қыс түскен сайын шағымданамыз. Әкімдік өкілдері жылу қазандықтан тиісті мөлшерде жақсы шығады дейді. Шыққанына не пайда бізге жетпесе? Айттық, ешқандай нәтиже жоқ. Біз екінші этаж тұрамыз, үй салқынына баланы қабат-қабат киіндіреміз. Өзіміз екі үш кофта, джинсиге дейін ен салқын. Былтыр кішкене жеңіл киетінбіз. Шорт енді айтқанда жеңіл. Осы жылы кішкене салқында балаға қиын. Қарабұлақта 33 көпқабатты үй мен бірнеше әлеуметтік және мемлекеттік мекеме бар. Аталған нысандарды төрт қазандық жылумен қамтамасыз етіп тұр. Жылту пештеріне түсетін жүктемені азайту мақсатында ауданда арнайы жоба қолға алынған. Жаңа модульді қазандық салып жатырмыз. Табиғи газбен жұмыс істейтін қуатты қазандық көпқабатты үйлердің барлығын жылумен қамтамасыз ететін болады. Жаңа қазандықты ақпан айының 20-сында іске қосу жоспарланып отыр. Яғни қыстың соңында жылытуға қатысты бар мәселе шешімін табады дейді жауаптылар. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Өлі деп танылған адам тірі болып шықты. Ресей азаматы арада 14 жыл өткенде Қазақстаннан табылды. Бүгін паспортын алды. Енді туыстары о дүниеге аттанды деген салават таяуда отанына оралады. Құжат бойынша бақилық болған адам мен Қорған Төреқожа тілдесіп қайтты. Бұл туыстары өлі деп таныған Салават есімді азамат 1990 жылдары сауда жасау мақсатымен Ресейден Алматыға келеді. Сөйтіп бір күні ащы су ішіп бар құжатынан айырылады. Кейін амалдап Қарағандыға жетіп алады. Онда да базарда бір талай уақыт сауда жасайды, құжаты болмаса да. Бірақ құжатсыз алысқа ұзамайды. Базардан қуылады, саудасы жайына қалады. Үй жоқ, күй жоқ. Ақыры шет ауданының ауылына кетіп, бір отбасының малы мен қорасына қарайды. Осылайша жан бағады. Содан сол ауылда 14 жылын өткізеді. Ал осы аралықта Салават өз отанында тірілердің қатарынан сызылған. В России меня похоронили. Вот почему-то, собственно, я и наплевал на себя. Ресейде мені құжат бойынша жерлеп тастаған. Маған іздеу салған туыстарыма солай хабар беріліпті. Тіпті анама бақилық болған бір ер адамның мүрдесін көрсеткен. Ал қартайған анам мүрдені менің балам, яғни мен екенін растаған.
енді кәрлікпен толық көз жеткізбеген ғой. Содан бері мен өлгендердің қатарында болғам. Отаныма кетейін десем, құжатым жоқ, іздеушім жоқ. Содан бері Қазақстанда бас сауғылап жүре бердім. Жалпы, мұндай жағдай елде аз емес. Құжатын жоғалтып, жұмысқа жегілетіндер жетіп артылады. Ежегодно мы оказываем помощь примерно около 40-50 человек, которые... Жыл сайын біз жұмысқа жегілген 40-50 шақты адамды анықтап, тиісті көмек береміз. Олар көп жағдайда құқық қорғау органына жүгіне бермейді. Себебі құжатын жоғалтқан адам өзін қорғансыз сезінеді. Салаваттың жолы болды. Бүгін көптен күткен күніне жетті. Ресейдің еліміздегі елшілігінен паспорт алды. Енді отанына оралады. Туыстарына тірі екені хабарланған. Үйінде қызы мен немересі күтіп отыр. Ал анасы көз жұмған. Екатеринбургке барғанда бірінші не істейсі дегенімізде анамның басына және сол зираттағы өз қабіріме барам деді. Ал өзін о дүниелі қып қойған ресейлік органды сотқа бермек. Қорған Төреғожа, Диас Қабыланбаев, Бақытбек Нұртаев, Хабар 24. Эфиопиядағы қанды қырғын әлде аяқталар емес. Салдарынан өз елінен Суданға қашқан босқындар саны күн сайын артып барады. Ақпарат көздерінің хабарлауынша Эфиопиядан қашқан жұртты тәртіп сақшылары Судан шекарасынан өткізбей жатыр. Еуроодақ елдері осыған алаңдаулы. Шенеуніктер Тиграя аумағына гуманитарлық көмек жеткізе алмай әлек. Саясаткерлер Эфиопия билігін аймақтағы соғысты шұғыл тоқтатуға шақырып отыр. Еуропалық одақтың комиссары Янез Линарчич Судандағы босқындар лагеріне барып, ондағы адамдардың жағдайын өз көзімен көріп қайтты. Эфиопиядағы қанды қырғын тым ұзаққа созылып кетті. Жақын арада саяси мәселелердің шешілмейтіні анық. Сондықтан Эфиопия билігін аймақтағы тараптар арасындағы кикілжіңді шұғыл тоқтатуын талап етеміз. Гуманитарлық қызметтің жұмысына кедергі жасамауын сұраймыз. Өзге елде бас сауғалап жүрген халық өз отанына оралу керек. Украина астанасында ерекше экоавтомат пайда болды. Пластмасса құтыларды қабылдайтын аппарат қоршаған ортаны қорғауды ғана емес, көшедегі қаңғыбас ит пен мысықты тамақтандыру үшін де жасалған. Автомат әр өткізілген бос пластмасса құты үшін осы жануарларға арнап, ыдысқа тамақ салып береді. Жаңа аппарат әсіресе балаларға ұнаған, ал автомат иелері бұл жас жеткіншектердің әлеуметтік жауапкершілігін арттыруға да септігін тигізеді деп отыр. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.